Люди, которые нас окружают. Что мы о них думаем? Что они думают о нас? Как мы реагируем на новости и события? Насколько сильно любим себя и уважаем наше окружение? Включай интеллект. Смотри, знай и анализируй. Распознавай токсичные модели поведения и меняйся в лучшую сторону. На телеканале «Казахстанская медиа-академия» программа эксперта Эльдара Байгужаева «Берегите нервную систему». Здравствуйте! На канале «Казахстанская медиа-академия» я Эльдар Байгужаев. Берегите нервную систему. Хотите разбор токсичных отношений Рианны и Криса Брауна? Узнать, спасает ли успех и богатство от токсичных программ? Почему Рианна привлекла наркомана со склонностью к насилию? Тогда начинаем. Спасает ли успех и богатство от токсичных программ? Нет. И их отношения – яркий пример. Казалось бы, Рианна на пике популярности. Молода, красива, знаменита. Весь мир у ее ног. Может выбрать самого лучшего. Возможности безграничны. Что делает она? Выбирает абьюзера, который на регулярной основе бил и унижал ее. Что в итоге привело к скандальному расставанию в 2009 году. К его аресту после того, как он избил ее. Пришлось даже отменить ее выступление на церемонии Грэмми. Из всех успешных мужчин она выбрала человека, который проходил курс реабилитации для склонных к домашнему насилию. Почему? Все началось в детстве. Первое. У ее родителей были очень сложные отношения. У отца была наркотическая зависимость. Крэк, кокаин, алкоголь, марихуана. Второе. Она была свидетелем постоянных ссор и скандалов. Домашнего насилия. Отец был абьюзером. Третье. Когда ей было 14 лет, родители развелись. Четвертое. Она была старшим ребенком в семье. У нее еще было 2 младших брата. Пятое. У отца также была вторая семья, где было 3 ребенка. Параллельно росли 2 сестры и брат Рианны. Первые 2 пункта формируют поведенческую модель или пример того, какие отношения должны быть у нее. Бессознательно она выбирает именно таких мужчин. Крис Браун – идеальный кандидат. Наркотическая зависимость – есть. Склонность к домашнему насилию – есть. Первые 2 пункта совпадают. Сходятся 3 и 4 пункт. Ребенок по-другому воспринимает реальность. Все, что происходит в семье, он связывает с собой, а она еще и старший ребенок. Ее родители развелись. Виновата она. Она не спасла ситуацию. Отсюда установка. Не получилось спасти отношения родителей, найду такие же или хуже и попытаюсь спасти. Отсюда рождается и психотип «спаситель», который всю жизнь потом водит своего супруга по наркологам, психологам, гадалкам в надежде спасти супруга и брак. Тратит свое время, здоровье, лучшие годы. Пятый пункт. Есть вторая семья, где растут 2 сестры. Конкуренция за внимание отца. Отсюда острое желание демонстрации своей сексуальной привлекательности, откровенные фотосессии. Как видите, на сознательном уровне мы можем мечтать о самых чистых и адекватных отношениях. Я уверен, Рианна никогда не мечтала о том, что ее муж будет наркоман и будет ее бить, уничтожать ее личность. Но подсознание работает гораздо эффективнее. Если есть токсичная программа, она будет работать. И лучше ее выявить на ранней стадии. А еще лучше уметь их отслеживать у других людей. Тревожными звонками являются следующие поведенческие модели, которые помогут вам выявить абьюзера на ранних стадиях. Первое.
Желание на ранних стадиях лишить вас привычного окружения. Отключение социализации. Второе. Лишение финансовой независимости. Обесценивание вашей работы, дохода, привязка к себе. Третье. Постоянный контроль и ревность. Четвертое. Постоянные оскорбления, унижения, прямые или через шутку. Пятое. Перекладывание ответственности. Вы всегда виноваты, что он разозлен. Шестое. Эмоциональная раскачка. Ближе-дальше. То он от вас без ума и признается в любви и верности. То оскорбляет вас последними словами и унижает. Всегда помните, что здоровые отношения существуют. Просто многим это неинтересно из-за скрытых токсичных установок. Поэтому меняйте свои установки и привлекайте здоровые отношения, взаимную любовь и уважение. Направляйте усилия, чтобы именно такие отношения вам были интересны. Берегите нервную систему. С вами Эльдар Байгужаев на канале «Казахстанская медиа-академия». Эльдар Байгужаев, автор уникального курса для корпоративных клиентов «Как работать с токсичными людьми». Более 200 компаний, прошедших данный курс, смогли улучшить атмосферу в коллективе, сервис и стандарты обслуживания клиентов, что привело к росту продаж от 5 до 18%. Эффективность взаимодействия с госслужбами, поставщиками и подрядчиками. Сәлеметсіздерме. Қазақстандық медиа академия арнасында мен Эльдар Байғожаев. Жүйке жүйеңізді сақтаңыз. Риана мен Крис Браунның уытты қарым-қатынасын талдағыңыз келе ме? Бәлкім, табыс пен байлық уытты бағдарламадан құтқара алатын, не құтқара алмайтын анықтағыңыз келе ме? Неліктен Риана өз өміріне зорлық-зомбылыққа бейім, есірткіге тәуелді адамды тартқан білгіңіз келе ме? Олай болса, бастаймыз. Табыс пен байлық уақытты бағдарламадан құтқара алама? Жоқ. Және олардың қарым-қатынасы осыған жарқын мысал бола алады. Риана танымалдылық шынында жас, әдемі, атақты, өз үшін ең үздігін таңдай алатындай. Мүмкіндігі шексіз. Бүкіл әлем оның аяқ астында жатқандай көрінгенмен. Ол не істейді? Ол оған үнемі қол жұмсап, кемсіткен абьюзерді таңдайды. Бұның соңы кезекті қатты соққыдан кейінгі олардың қарым-қатынасын бұзылуына және серіктесінің тұтқындалауына байланысты туындаған 2009 жылғы жанжалға алып келді. Орын алған оқиғадан соң ол тіпті Грэмми салтанатында өнер көрсетуден бас тартуға мәжбүр болды. Барлық табысты сері жігіттердің ішінен ол тұрмыстық зорлық-зомбылыққа бейім жандарға орын алған оңалту бағдарламанын өткен адамды таңдап алған болатын. Неліктен? Бәрлігі балалық шақтан бастау алған. Біріншісі, оның ата-анасы өте қиын қарым-қатынаста болды. Әкесі есірткіге крек, кокаин, алкоголь және марихуана тәуелді еді. Екіншісі, әкесі абьюзер болған. Ол үнемі ұрыс-қырыс, жанжал мен тұрмыстық зорлық-зомбылықтың куәгері атанатын. Үшіншісі, оның 14 жасында ата-анасы ажырасты. Төртіншісі, ол отбасының тұңғышы, одан кейін екі інісі болатын. Бесіншісі, әкесінде 3 балалы екінші отбасы болатын. Ол жануяда Риананың ағасымен 2 сіңілісі қатар өскен. Алғашқы 2 пункт оның санасында мінез-құлық моделін, немесе оның қандай қарым-қатынаста болу керектігін қалыптастырады. Ол бейсаналы түрде дәл осындай ер адамдарды таңдауды жөн көреді. Крис Браун кіршіксіз үміткер. Нашақорлыққа құмар, тұрмыстық зорлық-зомбылыққа бейім. Үшінші және төртінші пункттер сәйкес келеді. Баланың шындықты қабылдау өзгеше,
отбасында болып жатқан нәрсенің бәрін ол өзімен тікелей байланыстырады. Оған қоса ол үйінің үлкені, ата-анасы ажырасып кетті, кінәлі ол. Ол жағдайды реттей алмады. Оның санасында мынадай тұжырым орнайды. Ата-анамның қарым-қатынасын сақтай алмасам, өзіме де тура сондай қарым-қатынас тауып аламын. Немесе одан да сорақысы, өзгені құтқара тырысамын. Осы кезде өз денсаулығын, күш-жігерін, өмірінің үздік жылдарын құрбан етіп, жұбайымен отбасын құтқарамын деген үмітпен, оны өмір бойы нарколог, психолог, көріпкелгіге тасытын құтқарушы психотип қалыптасады. 5-ші пункт. Екі әпкесі бой жетіп жатқан екінші отбасы бар. Демек, әкесінің көңіліне деген бәсекелестік туындайды. Осы тұста өз тартымдылығын ашық-шашық фото түсірілімдер арқылы ашып көрсетуге деген құштарлық пайда болады. Көріп тұрғаныңыздай, саналы түрде біз ең таза және жағымды қарым-қатынас туралы армандай аламыз. Мен Риана күйеу есірткіге тәуелді болып, оны соққыға жығып, жеке тұлғасын құлдыратуға тырысады деп ешқашан армандағанына сенімдімін. Дегенмен, бейсана әлдеқада тиімдірек қызмет етеді. Егер уытты бағдарламау болса, ол міндетті түрде іске қосылады. Сол себепті оны өз бойында ертерек анықтаған жөн. Одан да жақсы, оны өзгелердің бойынан көруді үйрену. Абьюзерді алғашқы кезеңде анықтауға көмектесетін мінез-құлық үлгілерін дабыл белгілері болып табылады. Біріншісі, алғашқы кезеңдерде сізді үйреншікті ортаңыздан бөлектеуге тырысады. Әлеуметтік шектеу. Екіншісі, қаржылық тәуелсіздіктен айыру. Сіздің жұмысыңызды, табысыңызды құнсыздандыру. Сізді өзіңізде байлау әрекет. Үшінші, тұрақты қадалғалау мен қызғаныш. Төртіншісі, үнемі тікелей немесе қалжын арқылы көрініс табатын қорлау, кемсіту әрекеттер. Бесінші, жауапкершілікте қашу, оның ызылағанына әрдайым сіз кінәлісіз. Алтыншысы, алысырақ, жақынырақ эмоционалды тербелісі. Бірде сіз үшін есінен адасып, өзінің адалдығы мен махаббаты үшін ант су ішсе, бірде сізге ауыр сөздермен тіл тигізіп кемсітеді. Әрдайым есіңізде сақтаңыз. Сауапты қарым-қатынас бар, бірақ ол жасырын уақытты көзқарастың арқасында көпшіліктің назарына іліге бермейді. Сол себепті бейсаналы түрде қалыптасқан көзқарасты өзгертіп, өз өміріңізге салауатты, өзара сүйіспеншілік пен құрметке негізделген қарым-қатынасты тартыңыз. Өзіңізге қарым-қатынастың дәл осы түрін қызықты ету үшін күш жұмсаңыз. Жүйке жүйеңізді сақтаңыз. Сіздермен бірге Эльдар Байғожаев, Қазақстандық медиа арнасында.